Әділетті мемлекет бір тұтас ұлт берекелі қоғам. Биылғы жолдауда президент Қазақстан халқына қандай бағыттарды айқындап, үкіметке елдің дамуы үшін нендей міндеттерді жүктеді. Қай салаларды сынға алды, кімдерді қолдауға жеттігін айтты. Алдағы референдум, жаңа салық кодексі және кадр саясаты, тағысын тағылар, ондай мәселелер көп. Дәл қазір әділетті қоғамда жолдауды талқылайтын боламыз. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Енді қонақтарымызбен таныс болыңыздар. Азамат Сафималиев, Аманат партиясы Батыс Қазақстан облысы филиалы атқарушы хатшысы. Және де София Измухамбетова, Батыс Қазақстан облысының мәслихатының депутаты. Қош келдіңіз. Ержан Хасанов, Батыс Қазақстан облысы мәслихатының депутаты. Айгүл Исқалиева, Орал сервис технологиялық колледжінің директоры бүгін бізде қонақта. Енді президент жолдауы үлкен саяси науқандың бастауына себеп болып отыр. Өздеріңіз білесіздер, осы жолдауда президент алдағы референдум туралы жалпы қоғамдағы не өзекті мәселе бар, соның барлығын қамтығандай болды. Тыңдадық біраз, енді негізгілерін айтып өтейік, түгел қамту мүмкін емес екенін айдан анық. Ең бірінші кезекте ортаға осындай бір сауал тастайын. Жалпы президенттің жолдауынан не түйдіңіздер, қай тұстары көңіліңізден шықты? Сіз бастасаңыз, Азамат Сафималиев. Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Баршаңызға белгілі, қыркүйек айының 2-ші күні президентіміз халыққа жолдау жасаған болатын. Сол жолдауда үлкен көптеген маңызды мәселелер айтылды. Жалпы жолдауымыз өзіңіздер білетіңіздей 9 пункттен тұрады. 9 тапсырма, күрделі үлкен мәселелер айтылды. Партия тарапынан келетін болсақ, өздеріңіз білесіздер, президентіміз жалпы партияның кейбір жобаларын қозғап кеткен болатын өзінің жолдауында. Жобамызға келетін болсақ, мысалға қарызсыз қоғам жөнінде. Жалпы елімізде көптеген азаматтарымыз қазір несие алуда. Ол несие алғанда өздерін... Бере алмай отыр. Бере алмай. Оны алатын алатты, бірақ кейін қайтару мәселесі қиындатылмайды. Бұл неден? Ол біздің кейбір азаматтарымыздың қаржылық сауаттылығы төмен деген мәселе. Соған байланысты Аманат партиясының ұсынысы бойынша қарызсыз қоғам жобасы жарияланған болатын. Ол былтырдан бастап өзінің жұмысын бастады. Батыс Қазақстан облысына келетін болсақ, былтыр 9500 адам оқыды. Осы жоба бойынша биылғы жылы 6500 адамның жоба бойынша 5300 адамы бүгінгі таңға өздерінің оқуын өтті. Бұл қарызсыз қоғам жөнінде. Бұдан бөлек президентіміз кеше жолдауда жер аманаты мәселесі қозғаған болатын. Жалпы жер аманаты бойынша қазір күрделі үлкен жұмыстар атқарылып жатыр. Бұл қандай мәселе? Көп жылдары бұрын жерлерді алып алып пайдаланбай жатырған біздің азаматтарымыз бар. Сол біздің жерімізге қайтару мәселесі. Жерге ешқандай қызмет атқармай, ол жердің үстіндегі пайдасын, яғни бұны айтқандай шөбін шабатта тағы да болды, басқа ешқандай жұмыс атқармайды. Сол бойынша бүгінгі таңға Батыс Қазақстан облысына келетін болсақ, бүгінгі таңға осы тек қана биылғы жылы 150 мың гектар жер қайтарылды. Бірақ енді бұл жұмыс тоқтамайды. Неге десеңіздер, қазір кейбір азаматтарымыз бар. Мысалға жерді өз несімен қайтармайды. Сол азаматтармен, өз еркімен қайтармайды. Сол азаматтар бойынша қазір сот процестер, соттасып, енді ұзақ мерзімге кетеді. Бірақ көбінесе елдің азаматтары жер пайдаланбаған жерлерді қайтарып жатыр. Өз еріктерімен, тағы да бір жоба айтып өткім келеді. Кеше жолдауда қозғалған, ол біздің партиямыздың ұсынысы бойынша ауыл аманаты жобасы. Ауыл аманаты жобасы дейді. Жалпы жаман баға берген жоқ президент. Жақсы баға берілді. Оқыту орталықтары болады деді. Толығымен оқыту орталықтары болады. Ауыл аманаты бойынша жалпы былтырдан бастап үлкен жұмыс атқарылып келе жатыр. Біздің шалғай ауылдардағы азаматтарымыз өздерінің шағын бизнестерін. Енді біздің облысқа келетін болсақ, биылғы жылы 6 миллиард 300 миллион теңге қаражат жоспарланып қаралып тұр. Былтыр бөлінген қаражаттың бәрі мал алуға кетті, мал шаруашылығына. Енді техникаға салмақ. Енді биылғы жылы мал шаруашылығына тек қана 50% бөлінеді, қалған 50% ол басқа, мына шағын бизнес, мына айтылғандай техника мәселесі, бұдан бөлек манағы бал өсіру мәселесі, бал өсіру мәселесі, бал жинақтау мәселесі деген сияқты, сондай 50% басқа салаларға. Енді тағы да бір мәселе, кеше президентіміз үлкен қозғаған, ол өздеріңіз білесіздер, президентіміз халықпен сайланғанда ең бірінші айтылған ол мынағы мемлекеттік басқару процесіне өзгерістер енгізу мәселесі. Яғни ауыл әкімдерінің сайлаулары басталды, өздеріңіз білесіз. Одан кейін былтыр елімізде 45 елді мекенде аудандарда, қалаларда әкім сайлаулары болды. Енді келесі жылдан бастап президентіміз айтқандай барлық өңірлерде
қала, облыс, аудан әкімдерінің толығымен сайлаулары өтті. Сондықтан енді былай айтқанда халық өз әкімін өз сайлайды. Енді осыған дейін бұл үрдіс болды, жаңағы ауыл әкімдерінен бізде тәжірибе бар ғой. Енді дәл қазіргі уақытта осы жаңағы қала мен аудандардағы әкімдерді сайлауын әділ өткізу мәселесі. Бұл да енді демократиялық үрдістің бір көрінісі. Енді тақырыпты жалғастырып отырайық, басқа да спикерлеріміз бар. Жаңағы айттық қой, президенттің жолдауын тыңдай отырған кезде үнемі елдегі экономикалық мәселе, өндіріс, ауыл шаруашылығы, барлық саланы қамтып айтты ғой. Соның ішінде кадр мәселесі өте өзекті, иә? Соныңмен айналысатын адамдардың барлығы, яғни мамандар. Және де президент басымдықты қарапайым қызметтегі азаматтарға берді. Бұл мәселеде оқыту керек, үйрету керек, бізге жақсы-жақсы мамандар керек, себебі мамандар болмаса ертең іш жүрмейді, экономикада дамымайды деп. Ал енді осы оқытуға байланысты, жалпына білім саласына қатысты мәселелерді, София Салықадин, сіз жалға өтсеңіз. Жалпы енді жаңа Азамат Сафимовыл айтып кетті, президент көп мәселені, барлық саланы қамтыды ғой енді, бұл жолдауында барлық саланы қамтыды. Әрине, жаңағы ақша несие саясаты болсын, инвестициялық жобалар болсын, өнеркәсіп әлеуеті болсын, қаржылық инфрақұрылымға қатысты мәселелер болсын, солардың барлығында да ең басты рөл қалай болғанда да кадр. Енді соның жетік білетін, маман жетік білетін кадр қай уақытта да біздің ұлтымыздың сапасын арттыратыны белгілі. Осы жолда енді әрине біздер де ұстаздар қауымы да осы бағытта жаңа жұмыстануымыз керек екені айдан анық. Соның ішінде кеше президент өзінің жолдауында мұғалімдердің біліктілігін көтеру туралы да айтып өтті. Біз осы бағытта жұмыстанамыз. Енді қазіргі кезде үлкен ұлттық жоба, жалпы білім саласында жайлы мектеп жобасы қазір жүзеге асып жатыр. Бұл өте маңызды. Өйткені біз қалай болғанда да балалардың білім көрсеткішін көтермей, білім сапасын арттырмай, біз белгілі бір нәтижеге жете алмаймыз. Жайлы мектеп осыны көздейді. Мамандарды шықпайды сәйкесінше ертең. Балаға барлық жағдай жасалу керек жан-жақты. Оның ішінде қауіпсіздік те бар, бәрі де бар. Осы жайлы мектеп жобасы басталғаннан бері енді республика бойынша қазіргі кезде 217-25 жылдың соңына дейін, кеше президент айтты ғой, 217 мектеп салыну керек деп. Соның ішінде 18 мектеп біздің облысымызда салыну керек. 24-ші жылы 23-24 оқу жылында 9 мектеп, 24-25 оқу жылында 9 мектеп салыну керек. Қазіргі кезде 2 мектеп жаңағыдай берілуге дайындалу үстінде, енді пайдалануға дайындалып жатыр. Жалпы жайлы мектеп жобасында жұмыс істейтін мұғалімдердің сапасын арттыру, яғни педагогтардың біліктілігін арттыру біздің қазіргі кездегі басты мақсатымыз осы. Мектеп жайлы болуы мүмкін. Жаңа материалдық тұрғыдан барлық қарастырылған, техникамен жабдықталған, бірақ енді мамандарды дайындайтын, жаңа балаларды дайындайтын ешқандай керемет заманауи технологияда, қазіргі кездегі түрлі ақпараттық ағымдар да, жалпы бәрін қалай алып, керемет жайлы қауіпсіздік бәрі сақталған мектепте білікті мұғалімді алмастыра алмайды. Сондықтан біз осы жерде кадр әлеуетін арттыруға баса назар аударуымыз керек. Біз осы бағытта қазір түрлі бізде курстық жаңа бағдарламалар дайындалып жатыр. Біз сол жайлы мектепті мұғалімдерінің біліктілігін арттыруымыз керек. Сапа жағына бет бұруымыз керек. Енді ол үшін мемлекет тарапынан түрлі жағдайлар жасалып жатыр. Қазіргі кезде осыған байланысты көп жаңағыдай жол карталары дайындалып, түрлі жаңа жоспарлы түрде жұмыстар басталды. Енді ұлттық жаңа түрлі болды, мұндай ұлттық жобалардың ішінде жаңа ұлттық қор балаларға жобасын айтуға болады. Кеше президент атап өткен қазіргі кезде енді әлеуметтік әмиян жобасы үкіметте жүзеге асырылып жатыр ғой. Осыны тапсырып тағы да жаңада президент осыны жан жақты осыған қолдау көрсету керек екенін туралы айтты. Жалпы қандай бағытта алмайық, біз қалай болғанда да ұлттың сапасын арттыруымыз керек. Өте дұрыс. Рахмет. Енді жаңағы мектеп жайлы айттық қой.
президент былай деді, үкімет колледжде жақсы оқыған түлектерді мамандығы бойынша мемлекеттік қызметке алу мүмкіндігін қарастыру тиіс деді. Яғни біздер көп жағдайда осыған дейін жаңа жоғары оқу орнын бітірдің бе, дипломың бар ма, дипломың жоқ болса адам болмайсың деген түсінік қоғамда бар ғой әлі де болса. Және осы жол айтты, кәсіптік білім беру саласын реформа жасау керек, айрықша өзекті мәселе. Бұл экономиканың өсімін қамтамасыз ету және инвестициялық тартымдылығын арттыру үшін аса қажет деді. Және де 25-ші жылды өздеріңіз білесіздер, жұмысшы мамандықтардың жылы деп жариялады президент. Енді жалпы осы қарапайым қызмет дегенде, қарапайым жұмысшы дегенде біздер әлі де болса көңіл бөлмей келе жатырған сияқтымыз осыған. Біздерде қазір колледждеріміз, я болмаса жаңағы бұрын айтып жүрдік қой, училищеларымыз деп. Бір мектептен кейін бір оқи алмаған балалардың баратын жері сияқты көрінді. Жасыратын еш нәрсе жоқ. Енді оған президент пәрмен беріп отыр. Қаншалықты біз ертең жақсы мамандар даярлай аламыз түрлі сала бойынша? Әрине, осы президенттің жолдауымызды талдап өттік. Ұжыммен бірге. Осының ішінде бізге өте жақсы ұнағаны, бұл кадр әлеуетіне көңіл бөлгені. Соның ішінде 2025 жылы жұмысшы кадрлар, жұмысшы мамандар жылы деп жариялағаны. Әрине, бұл колледждер үшін, техникалық және кәсіптік білім беру жүйесі үшін өте жақсы жағдай, жаңалық болып табылады. Жалпы негізінен кез келген кадрды даярлау үшін оқу орны, колледждерге жақсы материал-техникалық база керек. Бұл орайда айтқым келеді, 2020-2021 оқу жылын, 21 жылдары біздің Қазақстан бойынша қозғалыс алған жас маман жобасына біздің Батыс Қазақстан облысы бойынша 10 колледж қатысқан болатын. Әрине, осы колледждердің барлығы орасан зор ақшаға, қомақты қаржыға өздерінің материал-техникалық базаларын қазіргі нақты, өзекті құрал-жабдықтармен жабдықтады. Біздің өзіміздің, мен Орал сервис-технологиялық колледжін алатын болсам, 165 миллионға тігінші және аспаз кәсібі бойынша жабдықтап алдым. 3 шеберхана, 6 шеберхана, 3 оқу кабинетін жасақтадым. Оның өзі де бізге зор көмек болып табылады. Енді ынтасы қалай балалардың? Балалардың ынтасы өте жоғары. Енді сонымен қатар президент айтқан болатын, болашақта сұранысқа ие болатын кәсіптер үшін білікті мамандар даярлау керек деп. Бұл да болса айтқымыз келеді, жалпы біздің колледжімізді 60-шы жылдан бастап құралған ғой колледжіміз. Содан керек жатқан партной дейміз, яғни тігінші, арнайы тігінші, сонымен қатар модельер, закручик дейміз, модельер, пішуші деген мамандықтар бар. Ол өзінің өзектілігін жоғалтпайды. Қанша өзгеріс болса да, бәрінде ол кәсіп ашуға да жағдай жасайды. Кәсіп ашуға да, өзінің кәсібін ашуға да сұранысқа ие біліктіліктер. Бірақ дегенменен заман өзгерісіне қарай қазір жаңа біліктіліктер шығарып жатырмыз. Жаңа кәсіптер. Мысалы, қазір өзекті бізде мамандықтар атласы деген ұғым бар. Осы мамандықтар атласында болашақта сұранысқа ие болатын жаңа мамандықтар еніп жатыр. Мысалы, біз қазір кезде бастап жатырмыз кастомайзинг деген жаңа кәсіп. Ал түсіндіріп өтіңіз. Ескі қалған материалдардан жаңа бұйым жасақтау. Ол өзекті қазіргісе қалдықсыз экономика дегенге келеді бұл енді. Сонымен қатар мобильді қосымшаларды жасақтаушы деген өте көп жаңа кәсіптер шығады. IT саласының мамандары болсын, жасанды интеллект қазір өзекті, оның мамандарын жасақтау осы болады. Енді информатиканы оқымадық, компьютерді қарап отырып ойынын ойнаймыз деп. Солай ғой, былай қарап тұрсаңыз қазір өте қажетті. Президент және соны айтты, жасанды интеллектті дамытуымыз керек деп. Жасанды интеллект дамыту деген, ол өте қажетті нәрсе. Осының барлығын айтып өткен болатын, сонымен қатар президентіміз еңбекқор, сосын адал азамат дегенге айтты. Әр адал еңбегін атқарған кісілердің барлығы ол дәріптелуі керек деп. Яғни ол құрметке ие болу қажет деп. Және мемлекеттік марапаттарды сол азаматтарға беру мәселесі. Мемлекеттік марапаттарды осы азаматтарға беру дегенді көтерген болатын. Әрине осы соңғы жылдарын алатын болсақ, педагог кадрларымыз бәрімізде. Педагог кадрларды марапаттау жақсы жолға қойылды. Қазіргі үздік педагог өткен оқу жылынан басталды. Үздік педагог лауазым атағына ие болғандардың барлығына қазір мемлекеттік наградаға ұсынып жатыр. Яғни Ыбырай Алтынсарин белгісімен, сонымен қатар білім жүйесінің құрметті қызметкері атағымен уже белгісімен марапаттау қазіргі кезде. Бұрын әлгі кеңестік одақта өздеріңіз білесіздер ғой, қойшылар жақсы бір нормативті орындаса жақсылап тұрып беретін еді ғой, медалін ұстатып, ол мәз болып ауылына барады. Былай қарап тұрсаңыз үлкен стимул ғой еңбек адамдары үшін. Иә. Енді жалғастырыңыз. Тағы бір атап айтатыным, жұмысшы кадрларды дәріптеу деп айтты. Яғни осы бағытқа да жақсы қосыламыз, біз қолдаймыз. Себебі жұмысшы кадрлар
кезгелген мемлекеттік экономиканың негізі болып табылады. Жұмысшы кадрларсыз экономика алға баспайды, оны бәрімізде жақсы білеміз. Сондықтан да қазір кезде өзекті болып жүрген біздің Қазақстан мемлекетімізде World Skill чемпионаты бар. Бұл негізінен дүниежүзілік қозғалыс. Кезгелген жұмысшы құзыреттілігі дейміз, жұмысшы мамандығы кәсібі бойынша біздер жарыс ұйымдастырады. Бұл колледждің түлектеріне, сонымен қатар колледждің студенттері қатысатын болатын. Енді Қазақстан біршама жылдардан бері қолға алып жатыр, соның ішінде Батыс Қазақстан облысында атап айтатын болсақ, былтырғы жылы Орал ақпараттық технологиялық колледжінің студенті, қазір түлегі болып табылады, халықаралық World Skill чемпионатынан екінші орын қола жүлдемен оралды. Бәрекелді. Веб-технология құзыреттілігі бойынша олда болса, біздің президентіміз жолдауында айтқан цифрлық Қазақстан, немесе жаңа нейротехнологияларды алға дамып келе жатқандығын. Батыс Қазақстанда біздің жастарымыздың құзыреті, білімі оған жеткілікті екендігінің дәлелі болып табылады. Жалпы енді Батыс Қазақстан дегеннен шығады ғой, біздер де білесіз, шетелдік фирмалар бұл жұмыс жасайды. Я болмаса оралдық азаматтар Атырау көршілес Маңғыстауға барып жұмыс жасап жатады. Сол кезде біздерде қалай жаңағы шетелдік мамандарға сұраныс ие, олар жақсы жалақы алады, жағдай жасайды деп кей кезде өзіміз айтамыз жаңағы біздерге неге бермейді деп. Ал енді өзімізден сап соған дайын тұрған мамандар өте аз болғанын тағы ескеру керек. Сондықтан да мен ойлаймын, президенттің бұл жерде пәрмен беріп отырғаны ертең болашақта мұнай газ саласы болсын, басқа салаларды игеруде біздің мамандардың үлкен қажеттілігі туады. Ал енді салық кодексіне, Ержан Қайжанұлы, сізді білеміз, енді депутаттығыңыздан бөлек кәсіпкерсіз. Мына меценат ретінде танимыз. Салық кодексін шегерді. Кейін аса көңіл бөліп зерттеу керек. Бұны зерделеуге тапсырамын, бірақ дегенмен де банктерге қатысты, салыққа қатысты салынатын, оның ішінде мысалға өндірісті өндіретін инвесторларға жеңілдіктерді жасап, бірақ кейбір тұстарда сәйкесінше мемлекеттің қоржын толтыратындай салық болуы тиіс деген бағытта президент әңгіме айтты. Сіз не ойлайсыз осы тарапта? Мемлекет басшысын жолдан түйгенім өзімнің. Сіз айтып кеткенде ақша несие саясаты мен фискальды саясат арасында үйлесімсіздікті жою. Бұл деген енді мына екінші деңгейлі банктерде осы 30 жылдың ішінде заң жаңартылмаған екен. Ол енді өзіңіз білесіз, бәрімізді несие алып жүр. Осы қазақстандықтардың барлығы айтқан халықтың басым көпшілігі несиеде қазір. Бір кісі енді мына жұмыс жасап әлеуетті, қабілетті жұрттың өзі сол бір 80% несиеде несиелі деп айтпасам енді өтірік айтпаймын шынын айтқанда. Несие дегеніміз не? Мына ақша несие саясатының фискал саясатының арасында үйлесімсіздік деген бұл банктің, өзіңіз білесіз ғой. Банктің саясаты жұртты, мысалы адамның өзін алсақ, күн шығып керемет болып жұмысы ұрып тұрған кезде қолшатыр береді зонтик. Күн бұлт шауып басына қиналған кезде оның қолшатыры тартып алады. Сол бұл жерде несиенің бергендегі мөлшері, пайызы үлкендігі бір. Кейбір жағдайлар тұстарымыз кәсіпкерлерге байланысты. Өзімізде несие алып жүрік қой. Келіспейміз. Кейбір мына банктің өзінің берген пункттарына. Бірақ амал жоқ, оған қол қоясыз. Сондай бір былай қарағанда кабальный не қойып қояды жағдайлар, әдейі пункттар. Соған байланысты мына заң шығарып тұр ғой, жаңадан заң шығару керек, жаңартылу керек. Сосын банктер кәсіпкерлерге қызмет ету керек. Несиені ол ұлттық банкке тапсырма берілді. Үлкен төмен пайызбен. Екінші деңгейлі банктармен жете жұмыс жасаңыздар, банктің ақшасы ел экономикасына жұмыс жасау керек. Олар банктер пайыз, яғни банк серпін беру керек. Үлкен пайыздарды беріп, қанау бір органы ретінде емес. Оның өзімізде енді мен Ақжол партиясынан болғасын, кәсіпкерлер партиясы біздің төрағамыз өзі Азат Перуашевтің өзінде бұл мәселені көптен бері көтеріп жүр. Мәжіліс мемберлерінде міндетті түрде. Оның ішінде бұған байланысты салық кодексі бар. Салық кодексінің өзінде, қазірдің өзінде бір 100-дей басқа өзгерістер, 100 пункт, 100-дей бар, 100-дің үстінде бар әртүрлі көтерілетін ішінде сұрақтар. Соған байланысты осы біз негізі біз мына кәсіпкерлер арасында ол өзіміз өзара талқылаймыз салық кодексін. Сонда кішкене қорқыныш бар. Енді қалай болады, енді қалай дайындалайық деген әңгіме болды негізі. Енді уф деп жатыр бәрі. Неге десем, бұл мәселе бойынша да осы өзіміздің партияда жалпы барлық мына айтайын, депутаттардың өзі салық кодексіне байланысты әлі талқылау керек.
әлі қарайық. Сол себепті ғой. Сол себепті болар президенттің әлі айтқаны. Сол асықпай қойылды деп. Содан бәрі айтты, мен кеше ғана керемет. Ол оның өзі дейтін президенттің өзі халық бәрі ол дейтін неде ұстап тұрғанын білдіреді. Пульсті. Демек бәрі білетін мына кәсіпкерлердің ішіндегі ойын бәрін президент түсініп тұр дегенде. Алты нүкте қойылды. Асықпаңдар, қарастырыңдар. Әлі қабылданатын уақыт болады алда. Енді инвесторға байланысты жобалар. Мына инвестор мәселесін президент бір ерекше атап өтті. Ерекше неге десең, инвестиция бар жерде керек. Инвестициясыз, яғни елге келіп, кәсібін бастайым деген азаматтардың қолынан қақпау керек деген бағыттан әңгіме болды. Әр түрлі ол үлкен алпауыт компаниялардың өз алдына кішкене кәсіпкерлер де бар. Шетелде түрк азаматтары бар келіп жатқан, иә. Соның өзінде мына айтып кеткенді мына дәл қазір және осы уақытта деп айтады. Жаңағы инвесторлар жұмыс. Дәл қазір дегенде қазір осы тұста көмектесу керек. Мысалы, ол мәселе бойынша мына прокурорлар да айтып отыр. Прокурорлар бұрында дейді надзорный орган. Қазір мысалы Алматы облысы, біздің Батыс Қазақстан облысында да бар. Әртүрлі мәселе бойынша мысалы кәсіпкер келетін болса, сол инвесторды қазір сөйтіп уже берілді, президентіміз оны айтты. Олар жаңа белгілеп қояды да, сол жобаны прокурорлардың өзі қадағалап отырады. Не шаруа бар? Қандай қиындықтар бар? Кім жүргізіп жатыр? Қай орган өткізіп жатыр? Мысалы Алматы қаласы бойынша сол прокурорлардың арқасында көптеген инвест жобалар жүзеге асты. Ол кәдімгі айтылған нәрсе. Енді тағы да мәселе ең ол өзекті мәселенің бірі ол инфрақұрылым. Инфрақұрылым ішінде не кіреді? Ол жол мәселесі. Ол газбен қамту мәселесі. Мысалы біздің батыс өңірімізде, біздің батыс өңірімізде ол газбен 100% қамтылған. Біздің облыс мысалы қазір тек Қазталық өңірінде болар. А басқа облыстарда айтсақ, газ көрмегендер бар ғой. Газ көрмегендер де. Сондықтан оны тарту керек. Ал газ тартып, газды халықтың игілігіне жеткізу үшін сіз айтқандай мамандар керек. Техник мамандар керек, инженерлер керек. Жол мәселесі. Жол мәселесі енді ол енді өзіңіз білесіз, жол енді өзекті мәселенің бірі. Жол мәселесі. Мұны да айтты президент. Ол да оғанда қанша мына еңбек адам тартылар еді. Бірінші, иә. Несие алмай сол жұмыс жасап, сол тапқан өзіне жаратар еді. Сол жол мәселесіне байланысты жол қауіпсіздігі мәселесі. Жол қауіпсіздігі мәселесі ол да өте өзекті мәселе. Жол мәселесі, жол инфрақұрылымы жақсы шешілсе, жол қауіпсіздігі шешіледі деген бір жағында не бар. Сол. Рахмет. Инфрақұрылым дегеннен шығады. Қазір электр қуатынан бізде жетіспеушілігі байқалып жатырғаны айдан анық, иә. Біздер айтамыз, кейбір фактілерді келтіргенде еліміздегі 80% электр желілерінің тозығы жеткен дейміз. Ол енді бөлек мәселе. Біздерде қазір кейбір ауылдарға толыққанды жарық, жалпақ тілмен айтқанда тоқ бармай отыр. Бұл орайда президенттің ең негізгі дегені референдум болар. Себебі мына атом электр станциясын салудағы мәселені көтергені президенттің дәл осы мәселелердің күйіп тұрғандығының белгісі деп есептейміз. Енді референдумға қатысты мәселе. Бұл енді президент жаңа айтты, өзі шешім қабылдап, өзі жасай қоюға құзырет жететін лауазым ғой, бірақ дегенмен де демократиялық үрдісте елмен санасамыз, халықтың дауысы қалай болады, қалай жиналады, солай ғана әрекет жасаймыз деді. Енді бір айдан кейін Құдай қаласа 6 қазанда референдум өтеді. Осы мәселеде қатысты, жалпы мына қазір электр энергиясына қатысты не айтасыздар? Осы қажеттілік жалпы халыққа қандай пайда береді ертең салынған жағдайда? Осы туралы пікірлеріңізді білгісек. Енді өздеріңіз білесіздер, жолдауда президентіміз жалпы атом электростанция салу жөнінде мәселе көтерілді. Қазір енді бұл жұмыс жалпы өңірлерде басталды. Кеше ғана біздің еліміздегі партиялар басын қосып бірге. Парламенттік алты партия осыны қолдады президенттің осы бастамасын. Президентіміздің бастамасын қолдап, қазір коалиция құрылып, енді бана айтылғандай қазан айының 6-сында бізде референдум болады. Бана өзіңіз айтқандай, президентіміз бұл шешімді өзі де қабылдар еді. Бірақ оған ол кісі президентіміз мына еліміз өзі таңдасын. Бұл нәрсе керек пе, бізге керек пе? Ендігі басты нәрсе бізге біздің жұмысымыз мына халыққа түсіндіру. Бұл мәселен. Көп жағдайда түсінбей жатқандар бар. Басқаша түсініп жатқандар бар. Соның ішінде мен атап өтейін, әлеуметтік желілерде бәріңіздер де көріп отырсыздар, теріс бағытты әңгімелер айтылады. Ол бұрынғы болған, ол ертең елімізге зиян тиет деген сияқты әңгіме айтылады. Сондықтан қазір мына бүкіл партиялар
қоғамдық бірлестіктер коалиция құрылдық қол. Ендігі соның ішінде енді барлық ғалымдар бар, осы салан білетін азаматтар бар. Мамандар бар. Бұл кезекте енді бір ең бірінші сол ғалымдар түсіндіру керек. Ғалымдар, ең бірінші. Мамандар. Сондықтан ендігі осы бір айдың ішінде біздің жұмысымыз мына ғалымдармен бірге бүкіл елге дұрыс жағын түсіндіру. Бұл болашақта біздің елімізге керек нәрсе екен. Өте дұрыс деп есептеймін, себебі халық қазір көп нәрсені түсінбей жатыр. Мысалға жаңағы айтып отырған әлеуметтік желіде отырғандар ғалымдар емес, физиктар емес, я болмаса жаңағы химия, биология дегенді де білмейтін азаматтар болуы мүмкін. Бірақ ойбай жұрт айтып жатыр, болмайды деген позицияда, мысалға не үшін болмайды, не үшін оның қажеттілігі бар, жақсы ол. Тіптен бір 100% керемет нәрсе болмас, әрбір нәрсенің бір теріс тұстары да болады ғой. Бірақ соны түсіндіру мәселесінде біз аздап кенже қалып жатырған жайымыз бар. Бірақ енді осы референдумға дейін осыны насихаттау үшін халықтық штаб деген құрдық. Кеше ғана мәжіліс спикері Қошанов өзі басшылық етті, сіз сол жерде мүшеліктесіз. Енді жалпы пікіріңізді білгіміз келеді, жалпы қаншалықты. Енді сіз білем ұстаз, білім саласының мамансыз, бірақ енді ертең мектептерде жарық болмай қалса қиналып қаламыз ғой, солай емес пе? Енді жаңа Азамат Сайфмалиевич айтып кетті ғой, жалпы бұл мәселе қазіргі кезде елімізде бұл жайдан жай мынандай болып референдум ұйымдастырылмайды ғой. Жаңа айтылғандай халықтың пікіріне құлақ асу үшін жаңа референдум болып өткізіп отыр президент. Енді біз маман емеспіз әрине, бірақ кешегі коалиция құрылып, жаңағыдай біздің бәріміздің басымыз көп барлық партиялар бас қосып, белгілі бір бағытта жаңа коалицияның жоспарыменен жұмыс жасаймыз деп жұмысқа кірісіп жатырмыз ғой. Осы бағытта кеше мамандар келіп бізге сол жаңағы түсіндірген кезде өздеріңізде болдыңыздар. Университеттерден келген мамандар, ғалымдар келіп түсіндірді ғой. Жалпы халыққа да сондай түсіндіру жұмысы. Соның өзінде бір жарты сағат отырғанда біраз нәрсені түсініп қаласың. Иә, соны жете түсіндіретін мамандар болу керек, ғалымдардың тарапынан бұл жерде қолдау көмек керек. Және біз бұл электр станциясын өкінішке орай, біз бұл жағына сауатты емеспіз бәрімізде. Сондықтан бұны біз атомдық қару жарақпен шатастырамыз көбіне. Жарылады, зиян келтіреді. Сондан бір пайдалы жағынан көрі, зиян жағын. Негізі біздің менталитетімізде де солай ғой. Біз көп жағдайда жақсы нәрсе болса, оны заңды түрде осылай болу керек деп қабылдаймыз. Оған көп мән бермейміз, осылай болу керек сияқты. Ал бір жағымсыз нәрсе болатын болса, оған әлеуметтік желіде бәріміз мән беріп, оған қоймастан бәріміз жазып, жаңағы нәрсені талқылап кетеміз. Негатив жақсы тарайды. Көп жағдайда біз жақсы нәрсені де көре білуіміз керек, жағымды жағына да назар аударуымыз керек. Сондықтан бұл егер президент осындай мәселе көтеріп, бүкіл біздің ғалымдарымыз, мамандарымыз электр энергиясының болашақта тапшылыққа тап болатынымызды су көзі сияқты бұны мәселе қылып көтеріп отырса, демек бұған түсіністікпен қарау керек. Қолдау керек. Бұл қалай болғанда да бұл керек нәрсе. Өйткені әсіресе мына ауылды елді мекендерде кеше айтты ғой, қанша адамдар жарықтың қалай сөніп қалатынын. Жаңа кеше мен мысалы телевизордан бір хабар болып жатыр, ортасынан көрдім, өкінішке орай ауылдың азаматы сөйлеп отыр, ауылдың адамы. Яғни электр тапшылығы өздерінде жарықтың қалай сөніп қалатынын, жиі қиындықтарға тап болып жүргенін айтып жатыр. Сондықтан мен ойлаймын, бұл жерде қалай болғанда да бұған сауатты көзқарас керек, және осы жұмыс соңына шейін дұрыс жүзеге асу керек. Себебі жаңа сөзіңізді толықтырып өтейін, қазір қарап отырсаңыз әрбір нәрседе электр қуаты керек. Қазір көліктердің өзі қуатпен, электр қуатымен жүретін бұл телефон, үйдегі тұрмыстық болса, барлығы да. Ал енді тағы бір мәселені кеше көтерген кезде жалпы депутаттар бар, басқалар бар. Ертең мына көмірің де, мұнайың да, газың да бір күні уақыт өте бітетін нәрселерді. Иә, бұл жер асты байлықтар қанша бай болса, былай қарап тұрсаңыз, қазір араб елдерінің өзі мұнайларының бір кездері бітетін біліп, туризм, технология саласына көңіл бөліп жатыр. Ал енді технологияны да, басқаны да біз дамыту үшін ең бірінші кезекте электр қуаты керек қой. Сіз де пікір білдіріп кетіңіз, енді бұл референдум болған жағдайда бәрімізге қатысы бар. Я, солай ғой. Әрине. Президентіміздің бұл жолдауда айтқанымен, соның ішінде жете зерттеп, референдум арқылы халықтың түгелімен пікірін, келісімін алу дегенді әрине құптаймыз. Себебі
жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, қазір кезде жарықтың, электр энергиясының қолданылу аясы өте кеңейіп, көбейіп кетті, өте қажеттілігі көбейіп кетті. Қазір кез келген қарапайым алсаңыз, қолыңызда табып жүрген сағаттың өзін зарядтайтын жағдайға жеттіген, электр қуатына қосатын. Олай болатын болса, ол да болса, біздің сұранысымыздың көбейгенін көрсетіп отыр. Әрине, жаңа София Салахаддин қыз айтып кетті, ол біз қарапайым айтқан кезде қарапайым халық нақты мәнін түсіне білмейміз. Сол үшін де жаңа айтып өткенде ғалымдардың терең зерттеуі керек. Жақсы жақтарымен, нашар, яғни кемшіліктермен, артықшылықтарын халыққа түсінікті қылып, жарнама роликтер арқылы немесе әлеуметтік желі арқылы тарата түсіндіре білуіміз керек деп ойлаймыз. Содан кейін барып, яғни референдумға дауыс беруге халықтың дұрыс таңдау білуіне біз қазірден бастап даярлануымыз керек, соған апаруымыз керек. Әрине, қажет шешім, ойлануымыз керек. Таңдауымыз керек, өзімізде зерттеуіміз керек. Сол үшін де референдум өткізіп жатыр. Сол үшін де референдумды өткізіп жатыр, иә. Олай болатын болса. Иә, жақсы. Рахмет. Енді бағдарламада барымызша жолдаудың барысы туралы айттық. Негізгі деген мәселелерді көтеріп, енді бір бағдарламада түгел қамтып кететіндей мүмкіндік болмайтын ол айдан анық. Дегенмен де осы кешегі болған президенттің жолдауы, содан кейінгі жаңағы ұлттық штабтың құрылғанынан кейінгі ең бірінші хабар деп есептеймін енді жалпына өңір бойынша жасалып жатырған. Көп-көп рахмет уақыт бөліп келгендеріңізге, әрбіріңіз бәрбір салада жасап жатырған азаматтар мен азаматшасыздар. Енді алдағы референдум әділ, елдің қалауы бойынша дұрыс өтеді деген сенімдеміз. Енді амандықпен жүздесейік, көп-көп рахмет осында уақыт бөліп келгендеріңізге. Жолдауда айтылған мәселе көп, міндеттер де аз емес. Президент сөзін аяқтай келе әр адамға және баршаға бірдей мүмкіндік беретін мемлекетті, яғни әділетті Қазақстанды болашақ ұрпаққа аманат ету баршамызға ортақ міндет деген болатын. Шынында ел болашағы үшін дүйім алаш жұрты басшымен бірігіп, бөлінбей болашаққа нық қадамдар жасау керек екендігі сөзсіз. Лайым солай болғай, келесі аптада жүздескенше.